сабақты біз бір-бірімізге жақсы тілек тілеу арқылы бастағанды жөн көріп тұрмын. Мен саған сәттілік тілеймін. Оқуда озат, аман бол, бақытты бол, қуанышты. Рахмет. Неге біз бірінші сабағымызды жақсы тілекпен бастап тұрмыз. Енді біз топқа бөлінеміз. Топта электрон, протон, нейтрон деп кезек-кезек айтасыңдар да, сол бойынша мына жерде жазылған топтарға барып отырасыңдар. Бірінші электрон, нейтрон, протон. Электрон, химиялық қосылыстардың формуласын құруды анықтайсыңдар, соны біле аласыңдар. Белгілі валенттілік бойынша екі элементтен тұратын заттардың формуласын сипаттайсыңдар, және осы дененің ішкі энергиясын өзгерту тәсілдері жайлы күнделікті өмірде қолдана білу туралы түсінік қалыптасады. Және біз топта жұмыс істеу арқылы өздерімен бір-бірімен тығыз қарым-қатынаста болып жұмыс жүргізіп, және мына шығармашылық қабілеттерін дамиды. Және уақытпен берілген тапсырмаларды дер кезінде орындауға қалыптасатын боласыңдар. Балалар, миға шабуыл әдісімен сендерге қазір сұрақ қоямын, әр топтан қол көтеріп жауап бересіңдер. Мынандай сұрақ: нөлді қосынды әдісі дегеніміз не? Нөлді қосынды. Неге ол нөлді қосынды деп аталады? Кім жауап береді? Нөлді қосынды. Айта ғой, Мери. Қосылыс молекулалардың құрамына кіретін бөлшектердің алгебралық қосындысын нөлдейді. Жарайсың, отыра ғой. Яғни қосылыстардың барлығының мәні, алгебралық мәні, ол нөлге тең. Соны нөлді қосынды тәсіл деп атайды. Түсінікті ма? Екінші сұрақ. Жалпы біз иондар туралы өтіп жатырмыз, я? Сол иондардың заряды қалай жазылатынымыз біз? Кім айтады? Иондардың заряды қалай жазылады? Айта ғой. Элементтің оң жақ шекесіне. Дұрыс. Элементтің оң жақ шекесіне жазылады екен. Өте жақсы, отыра ғой. Үшінші сұрақ. Зарядтың таңбасы қалай көрсетіледі? Сандық мәннен кейін көрсетіледі. Өте жақсы, отыра ғой бала. Біздің өткен сабақтардағы негізгі біздің түсініктеріміз осы, біз көптеген элементтерді жазып, олардың зарядтарын, электрондарын қалай орналасуын, және олардың әр топта қанша электрон болады, әр энергетикалық деңгейде қанша электрон болады, оларды біз электрондардың санын анықтайтын формула арқылы біліп, оларды ұяшықтарға салып көптеген электрондық формулаларды жазып жатырмыз. Ал енді осы өтілген сабақтан кейін біз бүгінгі сабақта қосылыстардың формуласын құру деген тақырыпқа келіп тұрмыз балалар. Қосылыстардың формуласын құру қалай жүзеге асады, сол туралы бүгінгі сабақта өтетін боламыз. Кітаптарымды ашып, осы 4-ші тақырыпқа қараңдар. Балалар, қосылыстардың формуласын құру 4-ші тақырыпты ашамыз. Сол жерден тақырыппен танысып, негізгі тірек сөздерді дәптерлеріне жазасыңдар. Осы жерде анықтамалар көрсетілген, соны дәптерге жазып, түсінуге тұрсаңыз. Негізгі тірек сөздерден танысып, тақырыппен танысып алдық, я? Енді осы тақырыпқа сай мен сендерге 3 тапсырма әзірлеп әкелдім. Ол жерде не көрсетілген? Элемент жұптарында қайсы оң, қайсы теріс зарядталған? Осы тапсырманы әр топта бір оқушы келіп алып, топта қайсы оң зарядталған, қайсы теріс зарядталған екенін анықтаулары қажет. Әр топтан бір оқушыдан келіңдер. Ала ғой, кел бара. Электрон тобынан кім келеді? Жақсы, топпен барып жұмыс жасаңдар. Осы тапсырма дайын болса, тақтаға шығып, әр топтан жазып жатырмыз, я? Жазыңдар. Қандай зарядта болады екен? Натрий плюс, хлор минус. Магний плюс, оттегі минус. Магний плюс, фтор минус. Литий плюс, хлор минус. Жақсы, жарайсың, отыра ғой. Келесі тапсырма. Тағда әр топтан 3 оқушы келеді. Мына жерде берілген тапсырмадан жаңағы натрий, хлориді сияқты ол электрондарды өз деңгейлеріне орналастырып түсіндіретін
Bolasınlar. Әр топтан бір оқушыдан келіңдер. Асима кел. Bir taqsimbadan alып келіңдер. Жақсы. Келесіздер. Тақсым алып, жақсы. Енді балалар, мына жерде сендерге притча берілген, осы жерде натрий мен олардың қасындағы иондары қалай электрондарын бір-біріне беріп алады, соны біздің кітаптағы берілген тапсырмамыз қазір түсініп оны талқылады. Сол сияқты өздері топта жеке тапсырма орындайсыңдар. Мысалы, сендерге берілген тапсырма берілген қосылыстың формуласын құрастыр. Натрий фторидінің формуласын құрастырасыңдар. Келесі тобында қандай тапсырма? Сендер берілген тапсырмадан натрий брomидінің формуласын құрастырасыңдар. Ал бірінші сіздегі сендердің тапсырма қандай? Натрий иодиді берілген, соны топта талқылаймыз. Жақсы, мына жерде натрий мен йодтың барлық электрондардың өзінің орнауымен жазып шығыңыздар ма? Жарайды. Біреу қорытындайды. Натрий мен фтор барлық электрондарды орналастырып болыпты. Біздің екінші электрон тобы да дайын. Бізде картон тобында мына жақтағы электрондарын өзінің орындарымен жазып шыққанда сендерде де дұрыс орындалған. Жазыңдар енді, дұрыс. Жақсы, сөйлесіп. Мына жердегі балалар мына тақтада өздерінің жұмыстарында іліңдер, яғни біз жаңа тапсырмада сендерге қосылыстар бердік. Осы қосылыстар арқылы олардың иондарының түзілуін қазір электрондар арқылы әр топтан қорғайтын оқушылар шығып, тақтада өз жұмыстарында қорғайтын боламыз. Қазір бірінші қай топ шығады? Келіңдер. Кім шығады? Қай топ? Борас. Зейнет кел. Сендер электрон топ шығады. Сендер қайсы берді? Натрий фториді. Ал тыңдайсыз олар. Ол жерде ион қосылыстары қалай жүреді екен? Ал тыңдаймыз. Натрий Bir elektron alып. Ол бірінші қабатқа 2 электрон, екінші қабатына 8, үшіншісіне 1 береді. Электрон иодқа 1 бергенде, үшінші қабатында 0 қалады, ал иодтың үшінші қабатында 8 электрон алып, ал мына жерде 1. Яғни мына жерде ол 7 электрон еді, өзіне 1 электрон. 8. Ол қайдан алды 1 электрон? Надан береді. Натрийден алды, яғни бұл жерде иод не көрсетіп тұр? Минус 1-ді көрсетіп тұр. Ал біздің натриіміз плюс 1-ді көрсетеді. Өте жақсы. Енді балалар, біз қазір ол сабақта түсінбегендерді бағдаршам әдісі арқылы білеміз. Егер жақсы түсінсеңдер, жасыл түс көрсетесіңдер, орташа түсінсеңдер, сары түсті, егер мүлде түсінбеген сұрақтарың болса, қызыл түсті көрсететін боласыңдар. Ал қай түсті көрсетесіңдер? Өздерің түсінгендерің бойынша. Қайынке көтереміз. Өте жақсы балалар, бәрін сабақты түсініпсіңдер, бүгін сабақты. Алдарында қазір стикер қағазы тұр. Осыған 2 жұлдыз 1 тілек деп аталады біздің тақтамызда тілек ағашы ілінген. Осы тілек ағашына 2 жақсы тілек, жақсы, біреуі ұсыныс болады. Осы сабақта сендерге не ұнады және не ұнамады, яғни ұсыныс ретінде не жазасыңдар? 2 тілек, 1 ұсыныс. Сол әдісті 2 жұлдыз 1 тілек деп атайды. Соған жазамыз. Жазып болып, мына жердегі тілек ағашына әкеп ілеміз. Ол сендердің ұсыныстарын қаралып, келесі сабақтарда біз оны қолға алатын боламыз. Жай ілеміз, жай. Стикерге жазылғандарында тілек ағашына әкеп ілеміз. О,